Шыркынай, той десе ішкен асын жерге қоятын, бірақ бір қырсықса, ханға да тізе бүкпейтін қайсар қазағымай. Қайдан білейін, бүгін Түркістан облысы, саялы сарағаштың төрінде, бәрін айтта бірін айт хан ордасындай болған мереке банкет залында. Маймандар елінде, Оспановтар әулетінде, баба шатамнан аманат болып қалған қара шаңырақта, той басталғанда бір қошемет болады ғой деп ойлаған ем ағайын. Бәрекелді, ендеше, уақалайық жарандар қарап отырса мына залда 150-дей адам бар. Мың адамдық тойды да басқарып жүрген шамам бар. Дегенмен жалғызың шан шықпас, ортада жүрген қонақтар отырып жайғасып, абыр-сабырды доғарып бір сәтке маған қараңдар. Думанды дүбір басталып дүрілдеп жатқан далам бар. Бүгінде әулетіміздің домалақтай анасы, шөберенің алақанынан май жалайтын, жаным күлдей алтын құрсақ апам бар. Күні кеше ғана келін алып қуанған, қолы мәңгі ұзарған, бүгінде немере сүйіп, шаңырағы шаттыққа толған, қайрат дайын әкеммен, гүлнәр дайын анам бар. Жаста болса, Алланың қалауыменен, шапағатымен Алланың, әкемен ана атанған арай дайын қызыңмен, арман дайын балаң бар. Күні кеше ғана төрге шығып жайланып, ауыздары майланып, қандай болып сайланып, құйрық бауыра саған. Бүгінде ата-аналық парыз деп, мойнымызға қарыз деп, алтын үйі ақ бесігін әкелген, Гүлмира дайын құдағи, Қуат дайын құдаң бар. Бәрінің де балаң бар, той жасайтын шамаң бар, той жұғысы болсын дегендер, Олабайдай ақыны бар, Құрманғазыдай күйшісі бар, Шарапандай мың бұралған бейшісі бар, ақылымен ел басқарған Қонаевтай көсемі бар, 300-дің басын қосқан Төле Қазбек әйтеке бейдей шешені бар, Гүлденген бақшасы бар, күні кешеге дейін ел басқарған Нұрсұлтандай патшасы бар, Алашымның арда туған ақмаңдай, мінездері мақпалдай, азаматтары мен азаматшалары, армысыздар, қош келдіңіздер, той құтты болсын ағай! Тамаша, мынау енді біздің қазақта ұлың өссе төрімшің, қызың өссе өрісің деп, күні кеше ғана қыз бен ұлдың арқасында қос әулет қауышып, танысып, құдаларымыз төрге шығып, құйрық бауырасап, арқа жарқа болып, сол құдалық кешінде жастарға аталарымыз, әжелеріміз ақ батасын берді ағайын. Міне сол кештегі аталардың ақ батасы қабыл болып, әке мен ананың ақ тілегі орындалып, бүгінде дүниеге сұлу да сымбатты, сүйкімді Надиядай қыз келді ағайындар. Надия қызды қолға беріп болсын деп бір қош әбет деп қойыңыздар ағайын. Бәрекелді, енді мынау той басына салып, менде ортаға шығып алып бір айтыстан жеңілген ақын құсап, көп сөйлеп созбай, әдептен озбай, бүгінгі мынау үш адамның басын қосып шай беру қиын заманда, 150 адамның басын қосып, 300-дің басын қосып, той берген той өнерлерінің қош әметтеріңізбен асаманың алып төрді шақырайын. Ендеше Қайрат әкеміз, Гүлнар анамыз және де Арман мен Арайды Надияның періште қызымызбен бір жақсы қол соғып қош әметтеп, бір күні де 80-дегі әжеміз осындай тойға барам деп айнаның алдында тұрып дайындалып атса, келін айтады дейін. Әй, апа, сізге тойда не бар? Не алыс тойда не бар? Отырсаң шүйде деп. Сөйтсе апам айтыпты, мен ақ бата берем, той бастыр ән айтам, ешкімге зияным жоқ, бір бұрышта отырам десе, ұлы көп айтады дейін. Мамашқы, келін дұрыс айтам, не бар сізге тойда? Үйде әнән не көріп, немере бағып отырыңыз деп. Сөйтсе апам айнаға қарап тұрып, күйіп кетіп, әй көбейгірлер ай, дәл осы жерде өтірі көріп қап, тойлар бітші шығарайын ба деген екен ағайын. Ондайдан Аллақпыз, біздің әулетіміздің домалақтай анасы, келіндердің панасы, данасы болып жүрген біздің қайраттай ағамыздың алтын құрсақ анасы Жаныңкүл апама ананың сүтін ішкенді бір қошемет деп қойыңыздар. Ешкінің сүтін ішкендерге өкпелемейміз ағайындар. Бәрекелді, енді мен той иелерін неге шығардым ортаға? Мына қоңыраттың қызы той басталмай жатып, той иелерін неге шығарды демеңіздер. Біздің қазақпен өсек бір жүреді ағайын. Қатты айтсам айыпқа бұйырмаңыздар. Жігіттер микрофон кішкене насойға жасайықшы. Қатты жандырып жатырмын. Біздің қазақпен өсек бір жүреді ағайын. Қайрат ағам мен қазір біздің Гүлнар анамыз біріңіздің алдыңызға барып қолыңызды алу мүмкін. Қолдарыңызды алып жағдай сұрау мүмкін. Той берішілік. Біріңіздің алдыңызға бармай қалса айтасыздар қазір.
Ойбай, қайрат пен күндер той істейміз деп, адам танымай қапты ғой деп. Сондықтан да сіздерді, мына келген көпшілікпенен той үйлерін, ең әуелі той иесінің қабағына қарай, одан кейін адал тамағына қарай деп, той үйлерімен бір сәлемдестіріп алғанда жөн деп отырмын. Ендеше апа, келген көпшілікке бір қош келдіңдер деп қойыңызшы ғанекей. Досымның асын, дұшпанының асындай жеген. Сіздер асқа дәмге қарап отырсаңыздар, ауыздарыңыз әмде, құлақтарыңыз әнде болсын деп, бүгін ортаны бір төмендетіп емес, керемет өлеңдетіп бастайын. Шымберген ақынның сөзіне жазылған, Аян Сейітовтің әніне жазылған ауыл мәнін қабыл алыңыздар. Баршаңызға той жұлдызы болсын. Ағайын, туысқандар, алланың ырзалығы сіздерге той көріңіздер. Ал кеттік жігіттер.